Шалақын ауданындағы Городецкая серіктестігінде 60-тан астам адам жұмыс істейді. Олардың 15-і жас маман. Дегенмен әлі де кадр қажет. Осы ретте серіктестік басшылығы жас мамандарды ауылға тартып, тұрақтап қалуына септесу үшін баспана салып беріп жатыр. Қазіргі уақытта Городецкая ауылында жұмысшыларға арналып 5 үй тұрғызылып жатыр екен. Келесі жылы тағы сонша нысан бой көтереді. Баспана еңбеккерлерге тегін беріледі, ал 10 жылдан кейін қоныстанған жандар үйді өз меншігіне өткізе алады. Айта кетейік, үйлер 50-50 бағдарламасы аясында салынып жатыр. 2021 жылы жаңағы фундамент құйыл басталған болатын. Биылғы таңда өз құрылысын жалғасуда. Әзірге құрылыс аяқталған жоқ. Аяқталуға жақын қалды. Негізі 5 үй субсидия бойынша 50-50 бағдарламасымен салынып жатыр. Жалпы құны 55 миллионға жуық. Оны эксплуатация аяқталғаннан кейін нақты сомасы шығады. Кіргеннен бастап уже дайын болады барлығы.